Ақ көңілі сәбидей, сенгіш келер ұлы адам. Кішілік пен кісілік – ұлылық белгісі. Ашу қысса, ақылың ғайып болады. Білім қалар артыңда, ғұмыр сырғып жоғалар. Жасында тырысқан қартайғанда қуанады. Еріншекке есік те асау көрінер, жалқауға бұлт та жүк көрінер. Атасынан ақыл алса, тентек ұлдар жөнделер. От түтінсіз болмас, жігіт мінсіз болмас. Атаның ұлы атасына тартып туар. Ауыр күнде өтеді, оған сабыр мен шыдам қыл. Аңшы қанша айла білсе, аю сонша соқпақ біледі. Сараң санға қосылмас. Бақыттың белгісі – білім. Жасауы мол келіннің күйеуі жуас келеді. Белгісі болса, жолдан жаңылмас, білімі болса, сөзден жаңылмас. Ұран көтерілсе, ру жиылар, жау келсе, жамағат жиылар. Ақылмен арыстан ұстауға болады, ал күшпен тышқан да ұстай алмайсың. Тай өссе, ат тыныс алады, ұл өссе, ата тыныс алады. Дос адам маңдайыңды жұмақ етер. Ағайын десе, шақ қарадық, қайын десе, жалт қарадық. Ұяты бармен ұрыс, ұятсызбен ұстаспа. Құрметті оқырман, видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіз және де каналымызға тіркеліп алуды ұмытпаңыз.